отандық кәсіпкерлер өндірген тұрмыстық техника еуразиялық одақ нарығын бағындыру ықтимал себебі қазір серіктес елдер нарығында айтарлықтай тапшылық сезіліп жатыр тіпті өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің дерегінше тапшы тауар сомасы 9 миллион долларға жеткен сол үшін отандық кәсіп орындардың қуатын ұлғайтып базасын кеңейту керек яғни 2025 жылға қарай өндіріс көлемін 360 жүз алпыс жеткізу жоспарланып отыр деді ведомство басшысы оның 300 мүнін silk road Electronics қалған бөлігін алматы тұрмыстық техника зауыты өндіруге тейс. сондай ақ министр еліміздегі өңдеу өнеркәсібін қолдауға бақытталған шаралар легіне де тоқталды айтуынша орындарды қолдап қаржыландыру мақсатында өнеркәсіпті дамыту қоры құрылған оператор қарз алушыға 9 пайыздан аспайтын мөлшерлеме бойынша ұзақ мерзімді лизингтік несие береді алайда депутат нұртай сәбильянов жеңілдетілген несие жүйесін құрып банктерді субсидиялауды доғаруға жеттеп деп санайды пікірінше өнеркәсіпті дамыту үшін кәсіпкерлерге 10 пайызға дейінгі қарызда мемлекеттің өзі берген абзал себебі қар жұйымдары 18 18 кредит өнеркәсіптің дамуын тежеп отыр қазақстан даму банкісі арқылы жеңілдетілген несиелерді беруді шағын және орта бизнеске беруді қолғалмайынша бізде мына банкілердің несиесін төмендету мүмкін емес дамуды жаңа айттым субсидия беріп жатыр ол банкілерді қаржыландыру жалпы біздің мемлекетте жалпы осы он пайызға дейін өнеркәсіпке өнер кәсіпкерлік субъектілерге несие беруді біз мемлекет қолға алып соны қолдау керек сонда банктердің өзі жаңағы пайыздық жаңағы он сегіз жиырма беретін кредиттерін пайызы төмендейді